Әле ауданында достық дастарханы жайылды. Бұл шара қарттар күнін атап өту мақсатында ұйымдастырылған салтанатты шараға Қазақстан халқы ассамблеясының ардагерлері, этномәдени бірлестік өкілдері қатысты. Арнай дастархан Алматы облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының ұйымдастыруымен жайылды. Мақсаты қарияларымызға құрмет көрсету, сондай-ақ халықтар бірегейлігін тұтастандыра түсу. Вы как знаете, 1 числа у нас был день пожилых людей. Бірінші қазан халықаралық қарттар күні. Десекте біз әрдайым үлкендерімізге құрмет көрсетуіміз керек. Қазыналы қарттарымызды әрқашанда аялау парызымыз. Үлкендерге қолдау көрсетуге әрқашан дайынбыз. Және сол бақытта жұмыс істей береміз. Өйткені бұл біздің мәдениетіміз бен дәстүріміз. Ақ дастарханға облыстық және әлі аудандағы ақсақалдар кеңесінің, аналар кеңесінің мүшелері, этномәдени бірлестіктердің сыйлы азаматтары, мәслихат және мәжіліс депутаттары қатысты. Мынандай шара бүкіл облысымызда болып жатыр. Бүгін бұл шараға облысымыздың әр мәдени орталықтары шақырылып, ақсақалдарды, ана комитеттерін, басқа да ардагер ақсақалдарды шақырылып, осындай шара өтіп жатыр. Осы шарамыз көп болсын, еліміз аман болсын, аспанымыз ашық болсын. Ерекше бағыттағы басқосу бірлігіміз әр алуандықта жобасының шеңберінде өтті. Ұйымдастырушылар мұндай жиындар мәртебелі меймандарға жақсы көңіл күй сыйлап, демалуға септігін тигізеді дейді. Айған Мақұнбай, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.